айтуға да болмайды енді. Шынайы үлкен жарақат алды. Өзіңіз білесіз қандай 3 рет атты, өзіңіз білесіз. Бұндай жарақаттан, бұндай қарудан аман сау қалу өте қиын. Өз-өзіне келу енді біраз уақыт алады. Мен өзім де қатты уайымдап қалдық, себебі Руслан Мырзаның спортқа деген өзінің сондай дене шынықтыруға енді көзқарасы бөлек қой. Саяси астары бар ма бұл оқиғаның? Жоқ, мен ойлаймын, ешқандай саяси астар жоқ бұл жерде. Енді жеке бас мәселесі ме? Жеке бас мәселесі. А в какую версию верите вы? Это все-таки был харассмент, домогательство или бизнес-интересы? Что это было? Я честно скажу так, ни в одну из версий я не верю. Я думаю, что это простое бытовое преступление. И давайте самое главное, оставим это для органов, которые сейчас проводят. Бір өлімнен аман қалып отыр ғой. Я бір өлімнен аман қалып отыр. Менің ойымша соған шүкір деу керек, себебі осындай азамат, Руслан Берден сияқты азамат, енді мыңнан бір точно, енді миллионнан бір болмаса. Себебі енді мен сізге бір Руслан Мырзаны сипаттайтын бір дүниені айтып берейін. Кеше ғана наркоздың астында отырған адам, оның әңгімесі, енді біреу бала шағасын іздейді, ол енді наркоздан тез шықпайсың ғой. Жұмысқа бару керек деп, сондай әңгіме айтып. То есть он уже может давать показания, что он говорит? Он даже еще не может. Это все, он еще из-под наркоза не мог выйти. И вот его основные слова были: не надо на работу, мне надо вставать, мне надо на работу. Он не понимает, что он находится даже в больничной койке. Я извиняюсь, я хотел сказать, что это очень серьезно и очень, я считаю, на самом деле отражает ту сущность Руслана Распятовича, какой он человек и как он предан своей работе. Я думаю, что отсюда можно судить и о тех версиях, о которых вы говорите.